Армысыздар айтысмасаның ақылды көрермендері. Осы аптада Қытай жұртының шеруін, Иманғалидің саясатқа келуін, бәсекесі сайлаудың көрігін бірге талқылайық. Арнаға жазылып қойыңыздар. Алдында Одыкова, артында Москва. Шегінерге жол жоқ. Өткен аптада сайлау нәтижесінде бәріміз күткенде болғанмен күтпеген дүниелер өте көп болды. Соның бірі Иманғали Тасмағамбетовтің ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына, яғни Одыкова-ға бас хатшы болып келуі. Зейнетке шыққан адам қайта бейнетке түсетін болды ғой. Назарбаевтың кезінде Ресейде елші болды, Тоқаев енді Одыкова-ға басшы қылып отыр. Әйте осы кісі Ресейден шықпайтын болды. Әлде елде жүрсе белгілі адамдарға қауіп төндіріп бәсекелесі болып кете ме екен? Ол да жайдан жай емес. Иманғалиді көп жұрт шаңырақтағы қанды оқиғаға жерді жекешелендіру туралы ұсыныс білдіргеніне өзін мен Назарбаевтың өнімімін деп таныстырғанына қарамастан Атыраудағы атқарған жұмысын елеп ұлтшыл елдің ері деп бағалайды. Бұл кісінің пиары мен жақсы жарнамасы Ердоғаннан кем емес. Ал енді Иманғалидің беделсіз, сайқы мазақ, ұйым ішінде қырғыз бен тәжік күнде қырқысатын, Армения Америкаға бүйрегі бұрып, Путинға өкпесі қара қазандай, қаңтар оқиғасында бізге де нәшер әсер қалдырған ұйымға басшы болуының артында не жатыр? Бірі бұл Иманғали арқылы Қазақстанды Кремльге жіпсіз байлау десе, бірі Иманғали бұрыннан комсомол ұйымды гүл қылып басқарады деп отыр. Кезінде Алтынбек Сәрсенбайұлы өз кітабында Иманғали секілді комсомолдар мемлекет үшін өте қауіпті деп жазып кеткен екен. Ал менің ойымша Одыкова одан да қауіпті шығар. Бәрі де өз уақытын еншісінде. Ел соншама әспеттеген Иманғали не істер екен? Көреміз. Иманғали Одыкованың түбіне жетіп, жаназасын шығарса ғана тарихта батыр ретінде қалатыны анық. Пікірге жаза кетіңіздер. Осы ұйым бізге керек пе? Иманғалидің таңдайтын жолы қандай болмақ? Ой Алла, жүре берсең көре береді екенсің. Қытай халқы митингке шығыпты. Енді бұны сіздер Шидің саясатына қарсы, демократияны аңсаған, коммунистерден шаршаған елдің наразылығы деп ойлап қалмаңыздар. Бұл атаңа нәлет коронавирус Қытайды да орнынан қозғапты. Митингке шыққандар тағы да карантиннің болуына қарсылар екен. Себебі Қытайда соңғы 3 күнде күніне 30 мыңнан аса адамнан вирус табылыпты. Бір адамнан вирус табылса, бір қаланы жаба салатын Қытай енді қатаң карантин режиміне өтеді деген сөз. Жұрт жұмыстан қалады, ақшасынан қағылады, 4 қабырғаға қамалып бетінен маска түспейтін болады. Ішкі Қытайдан басталған митинг тіпті Шинжанға да жетіпті. Үрімжі халқы наразылыққа шығыпты. Мұсылмандар мен аз ұлттарды жайлағанда, үйрену лагеріне айдағанда, адам құқығына қылышын қайырғанда, имамдардың аузын шошқа етімен майлағанда шықпаған митингінен пайда бар ма? Жеке бастың қамы үшін, ақша менен мал үшін, аяққа таптап өтерсің адамның ар мен намысын деген осы шығар. Қазір Қытайдың ақпаратынан митинг туралы мәлімет таба алмайсыз. Себебі бәрін бұғаттап тастаған. Билікте бұның арты саясиланып кетеді деп қорқып отырса керек. Бір адам таққа ұзақ жабысқан сайын сол елдің жігерін ашады, өзінің қадірін ашады. Бұл теорияны біз беске білетін елміз деп ойлаймын. Ши төрағаның да ши көкпеге таласқан иттей таққа жабыса қалуы Қытайдың жаңа жүйесі мен болашағының басталуы екені анық. Сайлауына қарсы Нұрдың адамдары митинг өткізді ме? Сенбі күні Астанада болған митинг елге осылай күмән тудырды. Себебі Назарбаевтың күйеу баласы Құлыбаевпен тығыз байланысы бар бизнесмен адамдарды басқа мақсатта шақырып алғанда соңында митингке салып жіберген. Рүстем Әшетаев деген желі қолданушысының зерттеуінше, олар 7 миллиард долларлық жоба жасап, солтүстік Қазақстаннан ауыл шаруашылық жерлерін алдымен жалға алып, кейіннен жеке меншіктеп алмақ болған. Нұр дәуірінде бұл соңына жетейін деп қалғанда Тоқаев келген соң қайта кейінге қалған. Сол себепті бизнесмен өзін оппозиция көрсетіп, өз мақсатына жету үшін адамдарды алдап митингке шығарған деседі.
Kalay bolganda da halktın yerin jeke adamdarga jalga beruge satuğa karşımız. Keşege Max Boqayıptar şırıldamaganda yerdi satuğa moratorium jarayalanbay osu sekildi kulkunun kamın oylagandar utup olardı jalga alıp türlü maksatta paydalanuu mümkün edi. Özümüz jırtık jamoo bolup ömürden ötkenmen koymay urpakka şırık tesik yer kunarsız dala kaldırmayık ağayın. Көздегі күңіренген күнде мұңаямды өкпелеймін кімге? Тоқаевты ұлықтау рәсімінде Назарбаев бірінші қатарда отырды. Мен ақам, арыстан, сауым сені не істеймін? Бұл көрген адамға екі президенттің сыйластығын аңғартқанымен астарында не болып жатқанын Құдай білсін. Тоқаевтың екі рет ант бергенін сәтін салыстырып көрейік. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге салтанатты түрде ант етемін. Екіншісі сенімдірек пе қалай? Сайлаудың нәтижесі шыға сала, сайлауға түскен кандидаттардан бастап, маскаларын лақтырып, Тоқаевқа шынымен берілген адал екендіктерін айғақтауға тырысып, жарыса құттықтай бастады. Жаңа Қазақстан ескі сайлау жүйесі. Тоқаевта бұл сайлауды өзгеше жасаған жоқ. Баяғы сол мұғалімдерді жұмысқа салу, студенттерді сайлауға явкамен апару, тәуелсіз сарапшыларға келсек бауырым деп ұсыныс айту. Әбеке, мен таң қалыптан беріп жай отқан жоқпын ба? Беріп отқан жоқпын. Жоқ, білемін. Түсінесің ғой. Жоқ, мен енді келіп отырған мақсатымды сол орындау керек қой мен енді. Жоқ енді. Жоқ, ағайын емеспіз. Көмектесші. Жоқ, жоқ, жоқ. Ханның сізді қарада қалмайды дейді ғой. Тоқаев басымдылықпен ел тағына отырды. Ал екінші орында бәріне қарсымын деген дауыс. Бұл нені аңғартады? Бұл халықтың Тоқаев не бәріне қарсымын деген екі ақ жолы болғанын көрсетеді. Жүгілейдің атымен хайп ұстағанымен Тоқаевтан басқа ешқандай бәсекелес болмағаны анық. Ал Тоқаевқа дауыс берейін десең, кешегі қаңтардағы қан жібере ме? Таксиде баласын емізіп отырған анасының омырауынан сүт емес қан аққанын көрген баланың көз жасы жібере ме? Айгөркемнің балта шабылған бала ғұмыры жібере ме? Ең өкініштісі, осылардың бірі үшін де билік бір ауыз кешірім сұрамай, халықпен қайта байланыс орнатпай, өз жоспарымен жүріп кете беруі. 20 мың террористтің қай елден келгенін дәлелдеп бере алмауы, орнын толтыру үшін жазықсыз жастарды құрбандыққа таңдауы. Ел жүрегінде 90-дағы ызғарлы желден соң қаңтардағы қарға қатқан қан қалды. Есті үкімет осыны ертпейінше ештеңеге қол жеткізе алмас. Бұл сайлаудың бір ерекшелігі болса, екі әйел адамның кандидат болуы шығар. Ал сайлауға Дариға түссе не болар еді? Ол да сайлаудың дауыс жинаудың қырсырын біледі. Нағыз бәсекелес болар ма мүмкін Тоқаевқа? Уды умен қайтарған ғой қазақ адам. Дариға саясатқа келсе, келем десе құшақ жая қарсалып, өзінің сүйікті өлеңімен билеп қарсалу керек депті Ғалымжан Жақиянов. Өзінің саяси қарсысын білсе, оны қолдау керек. Елімізге парламенттік республика керек деп Құран шығарса, оны біз неге қолдамаймыз? Ол үшін Дариға президенттік емес, парламенттік республика құрайық деп айту керек екен. Бірақ ойлап қараш, 30 жыл әкесі супер-супер президенттік ел басқарып, соның жанында үндемей, түндемей, асарын асап, жасарын жасап, жүрген адамның осылай айтуы мүмкін бе? Айтса да келесі бір президент болу үшін айтатын шығар. Бір жағынан Тоқаев халықтың нұр әулетіне деген ызасын пайдаланып, оларды орынсыз қудалауға да жол бермеу керек. Әділетті қоғам барлық адам үшін тең мүмкіндік деген сөз. Бірақ Дариға секілді 30 жыл зұлымдыққа үнсіз қарап жүргендер емес. Керісінше,
әкесінің шексіз билігіне қарсы шығып, халықтың жағына тым болмаса осыдан 5 жыл бұрын өткен кезде мүмкін ойланып көруге болар ма еді. Дариғаның бірінші күйеуі мен ұлының да өлімі жұмбақ күйде қалды. Жеке өмірі дейін десең, осылардың бәрі саясаттың әсерінен, қысымынан болып жатқан дүние болды. Өз әулетінде ашықтық жасай алмаған адам ертең билікке келсе ашық қоғам құра ала ма? Отбасы мүшелері секілді қаншама адамның жұмбақ жағдайда өліп кетпесіне кім кепіл? Сіз қалай ойлайсыз? Дариға Назарбаева билікке келсе, қолдайсыз ба? Алматыда алғаш рет жасанды жүрек салу отасы сәтті өтіпті. Осы ота шынымен алғаш рет пе екен деймін да, биліктегілердің көбі осындай жүрек салғызбаған секілді. Өтпесе өтірік уәде берген соң орындамағанда неге беттер бүлк кетпейді? Тендерден ақша жегенде ел жүрген жаман жолдарды неге көрмейді, неге ойламайды? Мынаны қараңызшы, балалар батпақ кешіп барып жүр мектепке. Осы жүректері тек рушылдық пен жершілдікке келгенде ғана қатты соғатын секілді. Ех, Алматы мен Астананың тұрғындарына ауаның ластығына байланысты көп көшеге шығып жүрмеңдер депті. Қызық. Адамдарды үйге қамағанша керісінше ауаны тазартуға неге күш салмайды? Қалаға кіретін көліктердің сапасын бақылауға алу керек. Алматы қаласында 600 мың көліктер келген болса, күніне 300 мың көлік қалаға кіріп шығады. Ойлаңыздаршы. Жылыту орталықтары жылына 2,5 миллион тонна көмір шағады. Соның бәрі Алматының аспанын түтінге қақалтып тұр. Алматы мен Астананың көмірін газға көшіру осы орайда кезек күттірмейтін жұмыс. Себебі лас ауадан адам өмірі қысқарып, тез қартаяды. Өлімге жылдам себеп болады. Түрлі онкологиялық аурулар өршіп, адам өмірін қиындатады. Сондықтан биліктен ауаның ластануын тежейтін және лас ауаны тазартатын жақсы бастамалар күтеміз. Ал халыққа сыртта ауа лас, үйде отыр деген жанашырлық керек емес. Апталық ой қорытындымызды осы Путиннің бес кемпір бір шалыменен түйіндейміз. Илон Маскке Ресейге көшіп кел деген, Америка халқына Ресей ақшасын алып қойыңдар, кейін доллар арзандап құнсызданып кетеді деген Путиннің ерлік дастанын жырлайтын қарттар зейнетке шыққан соң жақсы көңіл көтеретін әдіс тапқан секілді. Путинға жел беріп отырғанда осы кісілер. Осы жыл тіпті айдаспаннан бірақ шығарыпты. Байденге көр қазып дайындап қойыпты. Айтуларынша Байденнің денесін қадырып әкеп береді екен. Қадырып TikTok-та монтаж жасап бермесе, бұлай өзі де үйден шықпайтын адам секілді. Әскерлері де TikTok түсіріп соғыс таласында өтірік әрекет етіп жүр. Ал қадырып қатынымен қоса Путиннен шен алып шалқайып жатқан сол. Соғысты күнде-күнде есте-есте үйреншікті болып кетті. Ең өкініштісі де осы. Ресейдің бірінші телеарнасында Украинадан кейін Қазақстан біздің проблема болу керек деді спикер. Ну, слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине. В чем дело? Себебі біздің елде ұлтшылдар өсіп келе жатыр екен. Сонда қалай өзі? Орыс тілін сөйлеп, өз тіліңді менсінбесен ғана жақсы, зиянсыз адам боласың ба? Орыс тілі неге ортақ тіл болу керек? Кім бекіткен оны? Сөздің ашығына келсек, біз тәуелсіз елміз. Қай тілде сөйлейміз? Ұлтшыл боламыз ба? Болмаймыз ба? Ол біздің шаруамыз. Нағыз ұлтшыл ол Путин. Ұлы орыс халқы, орыс империясы деп өзінің туған славян халқын қырып жатыр. Мақсаты орыс тіліне отырғызу, орыс шекпенін кигізу. Ал біз ше, біз өзге ұлтты қинап қосуды ойламақ түгіл, өзімізді енді тауып жатқан адамдармыз. Және күшті мемлекет болған күннің өзінде біреуге қиянат жасаймыз деп айта алмаймын. Бір болайық қазағым, өзімізді өзіміз көтермесек, өз тілімізді, дәстүрімізді өзіміз сыйламасақ, бізді ешкім сыйламайды. Өзімізден бастайықшы. Осы аптадағы ойталқы осымен тәмам. Достарыңызбен бөлісіп, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Көріскенше.